президент әлем елдерінің басшыларын экология мәселесіне ден қоюға шақырып отыр мемлекет басшысы Брикс саммитінде видеобайланыс арқылы сөз сөйледі қасым жомарт тоқаев келер жылы экология жылы деп жариялап осы бағытта күш біріктіру қажеттігін айтты жиында президент тағы қандай мәлімдеме жасады тілші материалында бразилия ресей үндістан мен қытай және оңтүстік африка әлемдік экономика мен саясаттағы салмақты елдерден құралған бестік Бірек шейіні бел геосаяси қол шиеленіскен күрделі кезеңде өтіп жатыр Шанқайынт мақтастық ұйымының қазіргі төрағасы ретінде қасым жомарт тоқаев сөз алып бір қатар бастаманы көтерді біз бейбітшілік тұрақтылық пен қауіпсіздіктің біріккен ұлттар ұйымы жарғысына негізделген лайықты формуласын іздеуіміз керек осы мақсатта мен биылғы шанхай ынтымақтастығы ұйымы саммитінде әділетті әлеммен келісімді жақтайтын дүниежүзілік бірлік туралы бастама көтердім бұл бастама жаһандық қауіпсіздік пен тұрақтылықты сақтау ісін ілгерілетуге сондай ақ анағұрлым рационалды әлемдік саяси және экономикалық тәртіпті қалыптастыруға бағытталған мемлекет басшысының пікірінше шанхай ынтымақтастық ұйымы мен брикс елдері цифрлық орта кибер қауіпсіздік салаларындағы әлеуетін біріктіріп ақпарат алмасуды кеңейткені жөн осы орайда әріптестерін келер жылы қазақстанда өтетін цифрлық форумға шақырды тағы бір маңызды бағыт сауда саттық пен логистика Асамаңызда аса бір белдеу бір жол бастамасын толықтыратын Транскаспи каспий халықаралық көлік дәлізі сауда саласындағы ынтымақтастыққа кең мүмкіндік ашады мұндай өңір аралық. сауда саттықтың дамуына және біздің аймақтардың көлік транзит әлеуетін толық танытуға септігін тегізет. президент әлемді көшбасшылар қоршаған ортаны қорғау мәселесінде үлкен қозғау жасау керектігін айтты соңғы бірнеше жылда оңтүстік және орталық азия елдерінде қуаңшылық белең алып барады басқа да табиғи апаттар жиілеген has to 2024... осыған орай қазақстан шанхай ынтымақтастығы ұйымында 2024 жылды экология жылы деп жариялауды ұсынып осы өзекті проблеманы шешу жолындағы ортақ күш жігерді ұйымдастыруға дайын екенін білдірді шанхай ынтымақтастығы ұйымының экология жылын өткізу жөніндегі іс қимыл жоспары уақытлы көтерілген бастама бұл бастама брикс ке мүше мемлекеттер тарапынан да қолдау табады деп үміттенемін азық қауіпсіздік мәселесі де, әлемді алаңдатып отыр елдеріміз арасында азық түлік теңгерімсіздігін азайту үшін тиісті шаралар қабылдауымыз қажет біз әлемдік азық түлікпен пен тыңайтқыш жеткізу үсіне саясатты араластырмай оларды кез келген санкциялар мен шектеулер ықпалынан босатуымыз керек сөз соңда президент қазақстанның брикс ұйымына қосылуға ниеті бар екен жеткізді қасым Жомар тоқаевтың пікірінше жаһандағы қауіпсіздік пен тұрақты даму тек бірлесе әрекет еткенде ғана жүзеге асады шерхан Жамбыллы Ботогез қайырбекова президент телерадио кешенінің көмегімен қазақстан ұлттық арнасы астана